Петропавлда хабар 24 арнасының түсіру тобына күш қолданғандардың ісіне сот нүкте қойды. Осыдан бір жарым жыл бұрын сауда ойын сау орталықтарының бірінде бақ өкілдері мен күзетшілер арасында дау туындаған еді. Қауіпсіздік қызметтің басшысы тілшілердің қызметіне кедергі келтіріп, ғимараттың ішінен күштеп шығарып тастауға бұйрық берді. Кейін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 158-ші бабы 2-ші бөлігі, яғни журналистің заңды кәсіби қызметіне кедергі жасау бойынша қылмыс іс қозғалды. Бір жарым жыл ішінде ол 5 мәрте жабылып, 6 рет ашылды. Бүгін журналистердің жұмысына кедергі келтіріп, құқығын бұзған азаматқа қатысты сот үкімі шықты. Әзірге құжат заңды күшіне енген жоқ, сол себепті екінші тарап алдағы 15 күнде апелляцияға шағым бере алады. Султан Нәбиоллаұлы Сағындықов қылмыстық құқық бұзушылық жасағаны үшін кінәлі деп танылды. Және оған бір жыл бас бостандығын шектеу түріндегі жаза тағайындалды. Алайда 2021 жылғы 7 желтоқсандағы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына байланысты рақымшылық жасау туралы заңның негізінде сот оны бұл жазадан босатты.